Сәлем, достар, подписчиктеріне қош келдіңіздер! Бүгінгі көңілдеріңізді комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар. Бүгін ертемен біз Тока Бокаға қайтып келдік. Иә, еще мен Тока Бокадан мен анамның арнасына түсірдім бүгін ғана. Сол бүгін ғана түсірген видео екі үйді көрсеттім. Ал бүгін маған бір подписчигім, подписчицам айтады, маған Тока Бока, ойбай, Тока Бока түсірші мектепте деп. Бүгін сол соның айтқанын орындап түсіретін боламыз. Сіздер не айтсаңыз да, соны түсіремін. Алдағы уақытта мен видео түсірмеуім мүмкін, түсіруім де мүмкін. Тока Бока түсіремін. Маған челлендж түсіруге екі не қалды, екі подписчик қалды. Екі подписчик алса, онда мен челлендж түсіретін боламын. Ол челлендждің аты, менде үш төрт вариант бар, онда келесі видеода айтатын боламын. Ал енді ұшып қалды. Ал енді, достар, біз қазір не түсіреміз десеңіздер, мектепте дегендіктен, біз мектепті іздейміз. Міне, бізде мектеп. Бүгінгі серияны ойлап табайық. Ол серияның аты мектептегі мектепте, мектепке, короче, бір қыз келеді. Ал ол қыз вообще не істеп білмейді. Ол ана енді класстан енді таниды ғой. Сондай түсіремін ба деп тұрмын немесе мектептегі бір күндік видео түсіремін. Келесіде ең қызық мектептегі күшті күнді көрсетемін. Ал қазір мектептегі бір күндік түсіретін боламыз. Осы видео ұнап жатса, тез лайк басып, подписаться, комментарий жазуды ұмытып кетпеңіздер және достарыңызға жіберіп жіберіңіздер, иә. Және де маған тез подписчик жинап беруіңізді сұраймын. Вот көп адам қалайтын шығар. Вот пойызда 24 сағат, мен сол видеоны түсіремін скоро. Мен 20-сы түнде кетем, бүгін 17-сі июльдің. Вот мен ғана, бізде бәрі бар. Ана Тұрсынжан қызы, Арун Налима, Красопетка, Мұхамеджан көріп болып жатырмын. Что это? Вот это қоңырау ма, немене? Вот мектепте бірінші кім көрмеді, кімде взлом емес, соларға көрсете кетейін. Осындай перде бар, осындай. Мен аққа келмегелі көп болды. Осындай бізде алты столик, мынандай лаборатория и алты нәрсе. Тік, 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 ашып шығасың барлығын, сосын қайтадан қиналып жауып шығасың. Сосын осындай гитара, сосын барып осындай, так, апай отырады. Сосын мына жақта туалет, туалет, туалет. Бұны кейбіреуі көрген, кейбіреуі вообще көрмеген. Кім көрді, кім көрмеді, айтыңдар. Ал біз осымен видеомызды бастаймыз. Ең күшті сіздерге тырысамын. Ал біз бірінші адамдарымызды шығарайық. Міне, достар, бізде қатал апай болады или ағай ма, түсініксіз, короче, сол болады. И бізде үш ұл, үш қыз болады. Бұл бізде аттарын таныстыра кетейін. Бұлар кейбіреуі бір отбасыдан келіп, егіз болып туылғандар бар және де егіз болмай туылғандар да, жай неден келгендер де бар, әртүрлі жерден. Ал енді сіздерге таныстыра кетейін. Бұл жерде бізде мынау, мынау мен мынау, иә, осылар бізде бір отбасыдан, яғни бұлар егіздер. Егіздер өте керемет болып келеді. Осы егіз бұл, мынау үлкені, мына ол бұдан 2 минутқа үлкен. Вот бұның аты, бұның аты енді қоямын. Міне, мынаның аты Досжан, ал мынаның аты Аржан. Досжан, Аржан. Міне, Досжан. Ал мынау өте бұзық бала, мынау өте бұзық қыз. Хитрый қыздар болса да болады. Мынау өте бұзық. Бұның досы бар тұғын. Ол досы кетіп қалғаннан кейін ол бұзық болатын тоже. Сондықтан ол өзінің досымен ойнамай, енді мына қыз соның қасына қосылды. Бұның аты Аделя, мынау Азиз. Сонда мынау Досжан, Аружан, Аделя, Азиз, мынаның аты өзім, Диана, және мынаның аты любой ат, давай Нұрислам, Нұрислам. Кеттік, қазір сабақ басталады, сол кезде сабақты оқимыз. Міне, қазір сабақ басталады, барлығы өздерінің орнына отырады. Ей, балалар, отырыңдар орындарына. Давай, кеш, отыр. Не істеп тұрсың сен, Азиз? Қазір, апай. Міне, барлығы өз орындарына отырды. Енді мынау тұрып қалды. Достар, енді не істейді бұлар? Сабақ өткенде апай мына жерде тұрады. Вон. Ал енді балалар, бізде сабақ басталды. Қазір мен тақтаға бірдеңке жазам, жазып алыңдар. Туф, бір. Бір тыныш отыра алмадық қой, осы апай да бір. Құтының қанын ішіп. Нервім шығып кетті уже. Так. Мынаны шығарыңдар. 6 көбейту 2. Неше? Кім біледі? Апай, мен. Апай, мен. Апай, мен. Нервім шығып кетті уже. Апай, мен де шықсам бола ма? Апай, мен де. Жарайды, сендер шыққыларың кеп тұр ғой. Бірақ ана екеуінің шыққысы кеп тұрған жоқ. Давай, Азиз, Аделя, шығыңдар. Азиз, сен осыған, Аделяға басқа есеп. Давай, шығыңдар. Нерв қосты уже. Сол ғой бір. Шық. Давай, шығарыңдар. Ну и ладно. Так, так, неше, неше, неше. 4, 2, 4, 2, 4, 2. А? 42, 4, 2. 4, 2. 3 ма? И ладно. Мына апай. Шығара алмайды деп ме соны да? Қазір соғында бағасын аяқтаймыз. Сен шығар осы есепті. Ой, шығара алмайсыз ба? Менің досым ол бірсе болады бізде. Дұрыс емес. А? Бұның жауабын Аюжан шығарады. Апай, бұның жауабы болады екен. 42. Жарайсың, молодец. Отыра қойыңдар, жазып алыңдар. Қоңырау соғылды, барып келіңдер. Барыңдар, бар, давай. Сау болыңдар. Диана, ау апай. Тақтаны сүртіп жіберші. Жарайды. Және үй жұмысын жазып қой. Жұмысы. Все, апай, жазып қойдым. Ой, жаным, жаным, алтыным, алтыным, алтыным. Барыңдар, бар. Осымен сабақ бітті, сау болыңдар, үйлеріне тез қайтыңдар. Мамаларың маған айқайлайды. Жарайды, апай. Жарайды, апай. Біз кеттік онда. Аға, жүр. Кетті ме ана екеуі? Иә, апай, кетті. Бүгін кім кезекші? Апай, негізінде бүгін кезекші Әзиз бен Аделия. Әзиз бен Аделия ма? Точно ма? Қойшы, тізімді көрейін. Диана, шылағым, дұрыс айтпапсың. Бүгін Аделя мен сен екенсің. Болыңдар тез. Жинаңдар. А басқаларын кетіңдер. Апай, онсыз да кетеміз. Жүр, Аделя. Ая, жүр, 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 кеттік. Тоқтаңдар. Тоқта, тоқта, Аделя, қақа баратсың? Бүгін екеуміз кезекшіміз. Иә, шынымен кезекшісіңдер. Ту, өзің жинасаң болмай ма осы, ә? Жоқ. Қалай мектеп айтады, дәл солай. Нервім шықты осы. Давай. Ренжіме, сіз. Кешке қарай шығамын да. Ренжімем ғой. Анаумен не істеп қалмай, а? Жақсы, давай. Жақсы. Қайта беріңдер. Шылақтарым, давай. Сау болыңдар. Сау болыңыз. Сау, сау, сау. Сен апаймен дұрыс сөйлесейші. Сөйлемесең қайтесің? Сөйле дұрыстап. Ойбай, кетші бар. Жынды. Сен барда мына столдар жина, мен тақтарды сүртіп апайдың орнын тазалаймын. Ойбай, өзіңе ең оңайын алып алыпсың. Давай сен столдар тазала. Жақсы, тазалаймын. Ей, сен не істеп тұрсың? Не мынау Диана 2? Өзің білетін шығармын. Өшір кәне. Өшірмеймін. Бұл мен немен жаздым деп ойлайсың? Мен маркермен жаздым. Маркер өшірілмей жатыр. Ренжімеші, өтінемін. Сау бол, мен кеттім. Ей, ей, жұмысыңды бітір. Пока. Тух, блин, енді бүйтіп отыруым керек. Кететін түрі бар ма өзі? 2 сағаттан соң. Оу, шаршадым. Ата-анам ренжіп жатқан шығар. Мен үйге барайын. Жинап кеттім деп ойлаймын. Шаршадым. Оу, шаршап кеттім. Апай, не істедің? Түнге дейін қалдың ғой. Кешіріңіз. Кешіріңіз, апай. Міне. Қасиет менің шкафым екенін білмей қалдық қой. Кітабымнан асып кеткен жоқпын ба мен? Асып кеттім. Міне. Кітап. Ана жақта кітабым қалып еді. Кітап емес. Қақта менің кітап. Тастайын. Кітапты. Сау болыңыз, апай. Маған не болды? Немене? Не ашылмайды. Ойбай, ойбай, ойбай. Ой. Кеш батып кетті уже. Мен барып қойсам. Сау болыңыз, апай. Сау бол, жаным. Жаным. Қиналып кеттім ба? Ана ше, ұнамайды ана қыз вообще. Айтпаңыз. Қазір мамам мені уайымдап жатқан шығар. Әрине уайымдайды. Сені қалай уайымдамайды? Сау болыңыз, апай. Сау бол, жаным. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Осы жерге көргеніңізге рахмет, достарым, менің подписчиктерім. Тағы қандай видео түсірейін, айта кетіңіздер. Пойыздан 24 сағаттық видеоны күтіп жатырсыздар ма? Күтпеңіздер. Уже біз мен қашан шығарам десеңіздер, мен отырып алып вот неде видео түсіретін боламын. Пойызда. Иә, пойызда видео түсіремін. Иә, пойызда видео түсіремін. Сосын мен он жаққа 22-сі таңғы 4-те шыға, 4-те түсемін. Короче, мен 22-сі или 23-і шығатын болады бұл видео. Туп. Блин. Достар, қараңғылық кетіпті, мен вообще көрмеппін. Вот, шығады, күтіңіздер. Осы жерден көргеніңізге рахмет. Сау болыңыздар.